Бүгін 1 мамыр Қазақстан халқының ынтымағы мен бірлігі күні. Бұл күн әрбір қазақстандық үшін отанға деген сүйіспеншілік пен патриоттық сезімнің, азаматтық борыш пен ұлттық келісімнің мерекесі. Бұл мейрамды бүгін Алматы шаһарының жұрты да ыстық ықыласпен қарсы алды. Астана алаңында түрлі этномәдени орталықтардың өкілдері бас қосып, әуезді ән мен күмбірлі күйден шашу шашты. Салт-дәстүрлерін дәріптейтін шаралар мен түрлі фестивальдер ұйымдастырды. Арнайы алаңға келген мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқы ынтымақ мерекесімен құттықтап, еліміздегі ұлтаралық татулық әрдайым берік, бірлігіміз мәңгі жасай берсін деп тілек тіледі. Бүгінгі тамаша мереке мамырдың мамыржай күнімен бірге келетін, бұрыннан қасқымыздың дәстүрі болып келе жатқан 1 мамыр біздің Қазақстан халқының бірлік мерекесі деп 90 жылдан бері қарай айтып келе жатырмыз. Осы бірліктің арқасында, түсіністіктің арқасында небәрі 20 жылдың ішінде тәуелсіз ел құрдық. Қазақстанымызды бүкіл дүние жүзіне әйгілі халық, әйгілі мемлекет жасадық. Экономикамызды көтердік. Халықтың әл-ауқатын жақсарттық. Шығыстың барыстары деп жүретін мемлекеттердің қатарына кіріп, былтырғы жылғы олардан озып, жан басына шаққанда 11 мың доллардан артық табысы бар мемлекет болдық. Шығыс Еуропа мемлекеттерімен тереземіз тең болды. Дүние жүзінде Қазақстанның мерейі үстем болды. Осының барлығы еліміздің бірлігі, татулығы, тәттілігінің арқасында.